Мәжіліс депутаттары қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында өңірлерге бөлініп, игерілмей қалған қаржыны үкіметтің қайтарып алып жатқанына қарсы. Себебі жауапсыз шенеуніктердің кесірінен қарапайым азаматтар зардап шекпеуі тиіс дейді. Осы орайда үкімет басшысына депутаттық сауал жолдады. Ассалаумағалейкум, алейкум, құрметті көрермен. Назарларыңызда парламент бағдарламасы, хабарымыздан көретіндеріңіз. Көп ұзамай шекарада ветеринарлық тексеру қызметі жойылатын болды. Алайда бұған кейбір мәжіліс депутаттары қарсы. Қазақ елі халық жазушысы Фариза Оңғарсынованы ақтық сапарға шығарып салды. Астанада өткен қаралы жиынға келіп Фариза Оңғарсынқызының туған туыстарына көңіл айтқан жанда есеп жоқ. Саналы ғұмырын шығармашылыққа арнап, поэзия падишасы атанған ақын 1996-2004 жылдары аралығында мәжілістің бірінші және екінші шақырылым депутаты бола жүріп, заң шығару саласына да қомақты үлес қосқаны баршаға аян. Әсіресе балалардың құқығын қорғау жөнінде заң жобасын дайындаған ерекше атап өткен жөн. Бұл парламент тарихында қазақ тілінде әзірленіп қабылданған алғашқы екі заңның бірі болатын. Ұлттың мәдениеті, тілі, ұлттың рухы үшін қызмет жасап, балалардың құқығын қорғайтын заң шығаруға бастамашыл болды. Қайда жүрсе де тек өзінің сондай кесіп келді бар болып, ұлтының рухын көтерді. Амал жоқ, Фариз апа, жаныңыз жәннатта болсын, артыңызда өзіңіз тілеген, халқыңызға тілеген жақсылығыңыз шарапатында қалсын. Бірінші келген бірінші алады. Бұл қағида жер қойнауын пайдалану құқығын беру кезінде басшылыққа алынбақ. Мәжіліс осы орайда тиісті өзгерістер енгізілген заң жобасын қарауына алды. Экология мәселелері және табиғатты пайдалану комитетінің төрағасы Александр Милютин жаңа өзгерістер әлеуетті жер қойнауын пайдаланушыны айқындау үшін қажет дейді. Сондай-ақ құжатта мұнай және газ министрлігінің қазба байлығымызды игеру кезінде анықталған кемшіліктерді жою үшін мерзімдер белгілеу мен жаза қолдану тәртібі нақтыланып отыр. Көп ұзамай шекарадағы ветеринарлық тексеру қызметі жойылатын болды. Тиісті заң жобасы қазіргі таңда мәжілістің жұмысты отырыстарында талқыланып жатыр. Алайда кейбір депутаттар бұл бақылау қызметін алып тастасақ, шетелден ауыл шаруашылық өнімдерімен қоса түрлі мал және өсімдік ауруларының әкелінің қаупі артады деп алаңдап отыр. Үкімет басшыларының Белоруссиядан, Украинадан біз тұқым әкелеміз, картоптың тұқымын деп, біз сол жақтан колорад құртыны алып келгенбіз Қазақстанға. Әзір сол құртты міне жарты ғасыр өтсе де әлі жоя алмай келеміз. Ертең осындай бір ауруны Қазақстанға кіргізіп алсақ мал шаруашылығына, сонымен оны шығара алмай жүреміз. Алайда кеден комитетінің төрағасы қазіргі таңда шетелден келіп жатқан тауарлар шекарада тек сырттай ғана тексерілетін, одан жұқпалы аурудың бар жоғын анықтау мүмкін емес екенін айтып ақталды. Сондықтан бұл мамандар енді кеден органына ауыстырылып, бақылау бекетінде тек құжаттық тексеру жүзеге аспақ. Жемқорлық көбейіп кетпей ме? Мына параның көлемі көбейіп кетпей ме? Өйткені бұрын ол ауыл шаруашылығының құзыретінде болатын. Қазір кеден комитетінің құзырына енгеріп жатыр. Ветеринарлық контрольді алып тастап, құр через электронный декларирование жүргіземіз ғой. Сондықтан ол жерде тоқтамай өту керек. Пара алмақ түгіл, тоқтамай өтіп кету керек негізінде. Үкімет қолжетімді баспана 2020 бағдарламасы аясында аймақтарға бөлініп, игерілмей қалған қаржыны қайтарып алу жөнінде алдын ала шешім қабылдап отыр. Бұл халық қалаулыларының алаңдаушылығын туғызса керек, премьер-министрге депутаттық сауал жолдады. 2013 жылы бағдарлама аясында еліміз бойынша жалпы көлемі 6,8 миллион шаршы метр тұрғын үй салынғанына қарамастан, Маңғыстау мен Жамбыл облыстарында жоспар мүлдем орындалмаған. Десе де игерілмеген қаржы қайтарып алынғалы жатқан өңірлердегі тұрғындар бағдарламаны уақытылы жүзеге асыра алмаған, жауапты тұлғалардың кесірінен зардап шекпеуі керек. Сондықтан өзге аймақтардағы азаматтар секілді олардың да қолжетімді баспана бағдарламасына қатысу құқығын қалдыру керек деп санаймыз. Депутаттар әуелі қаржының не себепті игерілмей қалғаны анықтап, мәселені шешу жолдарын пысықтауда. Сондай-ақ, жоспардың орындалмауына кінәлі тұлғаларды жазаға тарту талап етті. Осымен біздің бағдарламамызға бөлген уақыт аяқталды. Аман, сау болыңыздар.